Абайды ұлттық жазба әдебиетіміздің атасы деп тануымыз керек. Абай өзінің кіршіксіз ақ жүрегін тербеткен сансыз ойларын тамаша шығармалары мен жалынды жырларының бетінен, әр жолдан, әрбір сөзінен бізге соншама ыстық, соншама жарқын лебізді. Ол өткен заманның кешегі түркі дүниенің соққан тынысы болса да бізге түсінікті, жүрегімізге қонымды. Абай лебі, Абай үні, Абай тынысы, заман тынысы, халық үні, Абайдың жарқын бейнесі, жалынды жыры бізбен бірге мәңгі жасап келеді. Қазақ жерінің ақыны, данышпаны, көп болғанмен Абайы бірге бар. Абайы бар елдің мерейі үстеп. Қазақ тұлғасы, Абай барлығын сайын қазақта биік келеді. Сол шыңнан көз жазуы біздің перзенті, парызымыз да қарызымыз. Олай болса сахнада төріне шыққан, Абай өлеңдерін оқуға шыққан оқушыларымызды таныстырып өтейік. Абай еліне бар республикалық Абай оқуларының жүлдегері Мамедова Айсәуле. Қасиетті дұға. Өмірде тепкі жесем жазығым жоқ, еш нәрсеге көңілім болмаса. Қайда-қайда оқысам бір дұған, сөйлеп қалған жүректе жаным жоқ. Қуаты бар дұғаның қуантарлық, қапаланған жүректі жұбаттар. Адам ұқпас бір тәтті лебізі мен уан деген есіне ұлжар. Көңілім ауыр жүксе бір құтылар, кел айылып жүрексен ұмытылар. Адамның баласына ашып жаным, жүрегім ізгілікке бір ұмытылар. Ұяламын деген көңіш, ұялам деген көңіш. Ұсақ қулық бір ғана өмір үшін, татымды достықта жоқ, қастықта жоқ, жігері жоқ, маңғазына жеңір үшін. Жығылу бар, шалқу бар, іш пысу бар, жан сүйгіш адам сияқты көрсе қызар. Арменият қойылған бай тәнәсі, ертеңі жоқ бұлымды болған құмар. Туысқаным, достарым бәрі күшті, сол себепті досымдан жауым күшті. Сүйсе жалған, сүймесе айнынбаған, бұл мемлеген заманға ісім түсті. Өзің үлкен қылғының балаша, балаша мәз бөп жүрсін тамаша. Әке ұрсы балаға олда дұсы, баласы ұрсы әке жараса. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап. Әуретеді ішіне қолы сақтап. Өзіңе сен өзіңді алып шығар. Еңбегің мен ақылың екі жақтап. Өзіңді сенгіштікпен әуретпе. Құмарпаз боп мақтанды көп кетпе. Жұртпен бірге өзіңді қосалдасып, салпылда сағын туған бойын епе. Қайғы келсе қарсы тұр құлай берме, қызық келсе қызық ба оңғақ келме. Жүрегіңе сүңгіде түбін көзде, сонан таққан шынасыл тастай көрме. Өлсем орным қара жерсіз болмай ма? Өлсем орным қара жерсіз болмай ма? Өткір тіл бір ұлшақ қыз болмай ма? Махаббат қадауат пен байдандасқа. Қайран менің жүрегім мұз болмай ма? Абалсыз тағдыр бір күн кез болмай ма? Біреуге жай, біреуге тез болмай ма? Асыл жүрек аяғын шалыс басқа, жерін тауып арқылы сөз болмай ма? Сонда жауап бере алман мен бейшара. Сіздерге еркіндер байқап қара. Екі күйге бір жанға әділет пе? Қан қара бір жанын жан жара. Жүрегімнің түбіне теңбі. Мен бір жұмбақ адаммын, оны да ойла. Соқтық бала соқпасы жерлесті, мұнмен жалсалысын күнәмейма. Үшім толған өмелі сұрдым дөрдей, мен келеске кетермі түрдеді. Өлін шықын өзекші жұртқа жыға, сұрымды тоқтар дайын айтады. Мен жазбаймын өлекті ермек үшін. Мен жазбаймын өлемді ермек үшін. Жоқ барды ертегіні келмек үшін. Көкілегі сезімді тілі орамды, жазды мүлгі, жастарға бермек үшін. Бұл сөзі тасықпас талыпты бар, көңірінің көзі ашын, сергек үшін. Түзім кел, қысық қыңыр, қырым келмей, сырғын танып, үстіппес, сырғын білмей. Шу дегенде құлағын тосаңыз ейді, өскен соң мұндай сөзді бұрын көрмей. Таң қаламын алдыңғы айтқанымды ұқпай, және айтып дейді жұрт, тұрын бермей.
Сөз айттым, Әзіретәлі айты қарсыз, мұнда жоқ алды не сарала қыз. Кәрілікті жаманда өліктері болсын деген шерді жоқ, жігіт арсыз. Әсіре қызыл еместе жерен жүрдіз, түбі терен сөз атты, бір байқарсыз. Батырдан барын ташы, туардан қой, қызшылда, қызықшылда, әуе жат қой, арсыз, малсыз, ақылсыз, шаруасыз, елдер мені маскүнем байқалған қой. Бес алты мыйсыз, бәңгі көрсемес бол, қинамай, қызыл тілден кел, тілде ал қой. Өлегі бар, өлері үнімсізге, шалынамын, мұндай сөз айтпа бізге. Өзге түгіл, өзіне пайдасы жоқ, еселелер құр болып, кетер түзге. Сән қой, дән қой, ойнашы, керім кербез, айтыңызшы, қанша қызық болады өзіңізге. Бас болсан арқалан, сен де бір кірпіш дүниеге кедігін тапты бар қалан. Қайрат пен ақыл жол табар, қашқанға да қуанға, әділет шапқан кімде бар, сол жырыздар қуанған. Бастапқы екеу соңғысыз, бізде қалса қазаққа, алдың жалын артыңыз, барар еді қай жаққа. Пайданы көрсем бас ұрып, мақтанды іздеп қайға алма. Нүңді ұрла, жасырып, байлыға түспей, байлы алма. Өзің де бармен көзге ұрып, атылам дейін өзгеден, күнді сүтігін қоздырып, азаптан қалған кезбеден, ақырым жүріп, арылбас, ембегім кетпес далаға, осат, ұстатып қылған жалынпас үйретен бала. Тілдер дамыту және латын графикасына көшу орталығының бас маманы Сейітқазы Еркежан Хамитоллақызы. Құнанбай атамыздың тікелей ұрпағы, Абай атамыздың туған інісі, Сқақтан тараған ұрпақ, Райан зергерлік компаниясының меңгерушісі, Сқақтан Нұргүл Әлшерқызы. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрының актері, құрмет орденінің иегері Болат Әпілманов. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, дәстүрлі әнші, Қазақ ұлттық құрманғазы атындағы консерваторияның доценті ұстаз Еркін Шүкманов. Аңыз бізге тапқанымызға тағы қошемет жоқ болса. Қайнар
қонысында өскен Абайдың әрбір шығармасын инабаттылықпен, парасаттылықпен, имандылықпен ізгілікке тәрбиелейтін дүние. Асыл сөзді іздесең Абайды оқы. Абайды оқы таңырқа дейін келе. Ортамызға тағы бүгін кешімізге қатысқан қонақтарымыздың ортасында Каркент мәдениет Тастанбекұлын ортамызға шақырамыз. Осы орайда қонақтарымыздан, оқушылардан арналған сұрақтар болса, және де қатысып өтеді. Ағаларымызға сөз кезегі берсек олайпса, бүгінгі кешімізге келген арнайы Серікқазы Сарыбайұлы. Құрметті қауым, құрметті қонақтар, құрметті шәкірттер, ұлы Абай тойы, ұл барша қазақтың тойы, бүкіл түркі әлемінің тойы. Кеше ғана 21 қаңтарда Астанадағы Астана опера театрында ұлы Абай даңқының 175 жылдық мерейтойының салтанатты ашылуы болып өтті. Бұл үлкен тойға енді отырғанда отырған жаңа алдарында сөйлеген белгілі мемлекет және қоғамға қайраткері саясаттанушы ғалым, философия, саясаттану және дінтану институтының директоры, саяси ғылымда доктор, профессор Ақан Құсайын Бижанов ағамызбен бірге ағамыз қатысып айтты. Енді бүгін міне оңтүстік астана Алматы төріндегі Наурызбай ауданында Абай атамыздың осы бүгін биылғы мерейтойы басталып отыр. Той құтты болсын. Мына әдебиет тарихында Ренессанс деген ерекше бір ұғым бар. Бұл белгілі бір қоғамдық мәдени қайта өрлеу дәуірі. Тарихта батыс еуропалық Ренессанс, мұсылман Ренессансы, шығыс Ренессанс деген ұғымдар әдейі санаға енген құбылыстар. Міне біздің қазақ қоғамындағы мәдениетіндегі Ренессанс Абайдан басталады дейміз. Шынында Абай ұл Ренессансты құлға. Ренессанс құлғысының басты қасиеті бұл адамға көңілу, адамды дәріптеу, адамды бүкіл тіршілік адамының иесі деп ұғыну. Және Абай атамызда адамға ерекше көңіл бөлген. Атымды адам қойған соң қайтып надан болам деген де Абай. Абай атамыз өзінің шығармаларында адамды, адамның өзін, оның жеке ішкі сезімін, толғаныстарын, көңіл күйін алды. Абай поэзиясында адам бұл Алланың махаббатпен жаратқан ұлы, ең сүйікті туындысы. Сондықтан да Абай бүкіл өзінің шығармасында адамды тануға, адамды білуге бағыттады. Өмірден өз орнын тапқан, қоғамға пайдасын келтірген адамды Абай толмаған, саналаған деп танылды. Үш ақ нәрсе адамның қасиеті: ыстық қайрат, нұрлы ақыл, жылы жүрек дейді Абай. Ыстық қайратын үнемі алға ұмтылу, ізденісте болу. Ал нұрлы ақыл деген ол жан жағына сөйлеу шығару, ізгілік жасау, Құдай берген ақылыңды жақсылыққа жұмсау. Жылы жүрек ол иман жүзі болу, адамдардың мәселелеріне түсініспен қарау. Міне Абай осы адамның үш сипатын ашып көрсетіп, осы үш ерекшелікті бойына сіңірген адамды толымдан есептеген. Ақыл қайрат жүректі бірдей ұста, сонда толып қаласың елден бөлек дейді Абай. Шынында да осы үш сипатты бойына сіңірген адам толымдан. Өлтірілер тарихат адам өлмес дейді Абай. Шынында осындай толымды адамның ісі, сөзі, әрекеттері ешқандай өлмейді.
Өлімдіге сияма ойландашы, өлімдігін артына сөз алған деген абай атамыз шында артына үлкен өлімдігін бұра қалдырды, өсиет қалдырды. Тәрбиелі мағыналы сөздер қалдырды ұрпақтарына. Адамзаттың бәрі сүй бауырын дейді абай. Міне осы сөздің нақты мағынасы абай атамыз өзінің артына алған мол мұрасымен философиялықтың ойларымен мәңгілік мұрасымен адамзаттың абайына айналды. Оның жарқын белгісі өздерінің жақсы білетін 1995 жылы ұлы абай атамыздың 150 жылдық тойы ЮНЕСКО бөлігінде бүкіл әлемде атап өткен болатын. Міне сол той өзінің туған жері абай ауданында қарауылтөбеде кеңінен атап өткен кезде сол кездегі ЮНЕСКО-ның бас хатшысы ЮНЕСКО-дегі мәдени бүкіл дүниежүзілік мәдениетті қорғау насихаттау ұйымы сол ЮНЕСКО-ның бас хатшысы Федерико Майор осы тойға дайындықты бақылау мақсатында сол қарауылдың үстінен тікұшақпен ұшып өткен кезде сол айдалада тігілген 1200 киіз үйді көріп это просто фантастика депті. Шынында да абайдың тойы сондай кең көлемінде кең ауқымда атап өтіп бүкіл дүниежүзіне абай атамыздың мұрасы танылған болсын. Енді алда уақытта да абай атамыздың тойы осындай үлкен деңгейде өтсін. Баршамыз осы тойға белсене қатысайық. Осыдан 100 жылдан астам уақыт бұрын алаш көсемдерінің бірі қазақтың бас ақын деген мақаланың авторы кім оқушылар? Кім? Ахмет Байтұрсынұлы. Міне алаштың көсемдері бірі алаш Ахмет Байтұрсынұлы атамыз Әлихан Бөкейхановтан кейін екінші мақала жазған сол қазақтың бас ақын деген мақаласында бүкіл қазақ абайды тегіс біліп тану керек деген. Сондықтан баршамыз ұлттың ұлы ұстазы халқымыздың рухани көсемі абайды оқи тани білейік, бүкіл әлемге танытайық. Той құтты болсын. Рахмет көп көп. Құрметті ағалар, абайлар, орындарыңызды отырып сөйлемесеңіздер сіздерге рұқсат. Олай болса, абай атамыздың тікелей ұрпағы, құнанбай атамыздың тікелей ұрпағы, абай атамыздың туған інісі Ысқақтан тараған Раян зергерлік компаниясының меңгерушісі Ысқақова Нұргүл Әлішерқызына сөз сөйлеп береміз. Қақтай атамыздың кенже ұлы Архам ата,
ол кісі біздің қазір өздеріңіз білетін Жидебайдағы қазіргі музей, Абай атамыз сол музейдің алғашқы қалаушысы, және де Абай атамыз сол музейде көп деген еңбек сіңірген Абай атамызшы болған сол ата менің үшінші атам. Одан кейін өзімнің атам Азат, ол кісі Аягөз қаласында біз көп жыл тұрдық, сол Аягөз қаласында қазақ әдебиеті мұғалімі болды. Сол жерде мектепте Абай Шақайұлының Мұхтар әуезов деген мемориалды музей ашқан болатын. Ол кісінің ұлы әкеші менің әкем. Ол кісі де өте көп Абай атамыздан тарағанымызды, Құнанбай атамызға тарағанымызды, Шақайұл атамыздың көп ел білмейтін қыр сырларын айтып беріп отыратын, мақтан ететін осындай кісілердің ұрпағы екеніміз бар. Және де сіздердің араларыңызда осы мектептің ұстазы ағам Бақтерған осында жұмыс істейді сіздерді. Одан кейін сол кісілерден біз тарап отырмыз. Енді айта кетейік, негізі Құнанбай аталарымыздан бұрын қорқатын, сол кісілерге тарағын айтуға аталарымыз қорқатын. Қазір мен жастарға қарап отырмын, керемет қазіргі осы жастар, қазіргі буында керемет заманда өмір сүріп жатырсыздар. Өйткені біз қазір бәріміз кез келген жерде аталарымызды айтып мақтана аламыз. Сол үшін мен де интернет желісі болсын, осы жерде сіздердің алдарыңызда да осындай кісіге тарағанымды мақтан ете аламыз. Ал кезінде аталарымыздың кезі заманын білесіздер, ол кезде Құнанбайдың ұрпағы екенін айтса, жазаланатын, құдаланатын көп туыстарымызды көп Қытай асып кетті сол кезде. Түрмеге қамалды, ол кезде даже дәнегі Құдайберді атамызға тараған кісілер тегін ауыстырып жіберген болатын. Ал қазір біз керемет заманда мен және жастарды көріп отырмын, керемет атамыздың Абай атамыздың өлеңдерін жатқа айтып отыр. Осындай жастар бар да Абай ата ешқашан өлмейді, ол кісінің аты ылғи да болады, және де осындай жастарымыз көбейе берсін, той тойға жалғасып ұласа берсін. Құтты болсын баршаңызға. Бүгін осы келесі сөз кезегін Болат Әбілманов ағамыз береміз. Рахмет, ассалаумағалейкум, ардақтар. Енді мынау жылдары ерекше жыл, биыл жыл қазақ руханияты үшін бүкіл қазақтың емес, бүкіл адамзаттың Абайына айналған, адамзаттың мақтанышы Абай атамыздың осындай мерейтойына бүкіл мемлекет бүгіздің елдігіміздің, мемлекеттігіміздің берінсе осындай ұлыларымызды бағалау, біздің қайда бара жатқанымызды қалың орманға адаспай өзіміздің негізі баратын бағытымызға бара жатқанымызды біліп отыр. Енді мен өзім Абай атаның мен рөлімен қалай танысқанымды айта кетейін. Енді Абайдың әр актердің арманы Әзірбайжан Мәдиұлы Мәмбетов деген үлкен ұлы тұлға болған. Сол кісі туралы бір екі ауыз сөз айтайын. Ол кісі жалпы ол кісі театрды басқарған жылдары өз театрында қазақ өнерінің алтын ғасыры болған. Ол уақытта бүкіл 16 одақтасы мемлекет, соның ішінде СССР деп аталатын, яғни соның ішінде қаншама театр бар. Сол театрлардың ішінде 4 жылда бір ақ рет беретін мемлекеттік сыйлық бар, СССР мемлекеттік сыйлығы деген. Сонда 4 жылдың ішіндегі ең шедевр, ең мықты спектакльге берді. Сонда сол 16 одақтасы мемлекеттің ішінде қаншама театрдың ішінен Әзірбайжан Мәдиұлы Мәмбетовтың қан мен тер деген спектаклі сол СССР мемлекеттік сыйлығын алған. Бір емес, 5 адам алған. Міне бұл қазіргі біз Оскар деп қарайтын, Оскардан да артық дүние. Сондай ұлы тұлға қазақта Әзірбайжан Мәдиұлы Мәмбетов. Сол сөздің 70 жылдық мерейтойында елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы ұлыстың бүкіл жағдайын жасап, астанаға шақырып, халық қаһарман деген атағын беріп, отан орденін беріп, барлық жағдайын жасағаннан кейін ал енді әзірге қандай арманыңыз бар дегенді әзірге айтқан екен. Мен Әуезов театрына қайтып оралып өзімнің 70 жылдық мерейтойында Әуезовтің Абай спектаклін қою арманым деген екен. Сөйтіп сол кісінің рұқсатымен біздің Әуезов театрына келді. Ол кісінің 45 жастан онда үлкен үлкен актерлар бар еді, бірақ ол кісінің көзі маған түсіп сол Абай рөлін ойнау бақыты маған бұйырды.